Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз, бағдарламамыздармен қарай жалғастырамыз. Бүгінгі бағдарлама қонақтары Түркістан облысының жауынгерлік өнер, Түркістан облысы бойынша жауынгерлік өнер қауымдастығынан келіп отыр. Ендеше таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасының чемпионы, спорт шебері, Азия чемпионы, әлем кубогының иегері Мақсат Тұрсынбек, сондай-ақ таеквондо, айтиев спорт түрінен аға жаттықтырушы Нұрболат Қуандықов келіп отыр. Қош келдіңіздер. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Шүкір, жақсы. Жалпы жаңа айтып қалдық, Түркістан облысы бойынша жаңа жауынгерлік өнер қауымдастығы. Иә, бұл қауымдастық жалпы қашан құрылды, қазіргі таңда қалай жұмыс істеп жатыр? Жауынгерлік өнер қауымдастығы жалпы осы бүкіл Қазақстандағы олимпиадалық емес спорт түрлерін көтеру және соларды бұқаралыққа жеткізу, спортты балдарға көмектесу жөнінде құрылған болатын. Басты мақсаты олардың олимпиадалық емес спорт түрлерін дамыту саналады. Қауымдастықтың құрылғаны 19-шы жылы құрылды қауымдастық жалпы. Қазіргі таңда сол қауымдастықтың арқасында неше түрлі спортсмендеріміз, олимпиадалық емес спорт түрлерінде жүрген спортсмендеріміз, балдарымыз әлемдік деңгейде спорт түрлерін дәріптеп Қазақстанның атын шығарып, жалпы сол дамыту спорт түрлерін дамытудағы үлкен жұмыс атқарып жатыр. Спортшыларға көңіл бөлініп жатыр. Жалпы бізде Қазақстанда олимпиадалық емес спорт түрлеріне осыған дейін бөлінген жалпы көзқарастың өзі аса көп болмағанын, содан көп болмағаннан кейін жалпы сол осы қауымдастық құрылған болатын. Сол қауымдастықтың арқасында қазіргі біздің балдарымыз спорттық құрал жабдықтармен қамтамасыз етіліп, залдармен қамтамасыз етіліп, әлемдегі деңгейдегі спорт шараларға қатысып, Қазақстанның атын шығаруда. Жалпы енді осы жаңағыдай жақында ғана жарысқа қатысып келдіңіз, осы Шымкент қаласында болған халықаралық турнирдеріңіз, қалай болды жалпы жарыс өзіңіз? Жарыс жақсы, жоғары деңгейде. Осы Шымкент қаласында халықаралық ашық турнир өтті. Оған Қазақстан бірнеше қалалары, бірнеше емес, барлық жақтан келді. Сырттай да мемлекеттерінен Тәжікстан, Қырғызстан, Өзбекстан мемлекеттері жай ол ішінде қалалары, командалары. Жақсы, біз өзіміз мужики ерлер арасында 71 килограммда өнер көрсеттік. Жақсы, барлығы қарсыластарымыз, танимыз, жолыққанымыз шығып бірінші орын алдық. Енді алдағы Қазақстан чемпионатына дайындық. Соларды алдында бір өзіміз көрсетіп, соларды бір дайындадық. Енді Құдай қаласа осы ендігі айдың басында, осы айдың аяғында Семей қаласында Қазақстан чемпионаты өтеді, соған жол тартып, сол жақта енді өзіміздің бағымыз ұстаймыз. Бір айдан кейін, иә? Иә. Дайындық қалай енді? Дайындық жақсы. Күнде аптасына, күнде тренировка. Осы бапкерлеріміздің арқасында жарысқа барып, енді өзіміз көрсетіп, дальше Қазақстаннан кейін де 2023 жылы өзіміз енді Еуропа деп жатырмыз. Одан кейін Азия, мир. Да, солай-солай өзіміз кете береміз. Жоспар көп дейсіз ғой. Иә, жоспар көп. Жалпы енді көбі мысалға ойлауы мүмкін, бір жарысқа, бір мысалға олимпиадаға бару үшін жаңағыдай барып бара салады деп, бірақ оның жаңағыдай дайындығы, иә, сіздер ұзақ дайындаласыздар. Жалпы бір сайысқа бару үшін, жарысқа бару үшін қанша уақыт дайындаласыздар? Кемінде 6 ай мысалы іріктеу болады. Іріктеуден кейін де берілетін уақыт 2-3 ай беріледі. Сол 2-3 айда дайындаламыз. Оған дейін де ол іріктеудің алдында бізде демалыс, жұмыс уақыты деген жоқ, постоянно жұмыс, өзіміз спортсмен выступать кейін, постоянно не. Ал если іріктеуден өткеннен кейін 2-3 ай, 4 ай жарысқа дейін уақыт беріледі, соған дайындаламыз. 4-5 ай уақыт. 4-5 ай кем деген бастыр, иә? Жалпы енді өзіңіз осы таеквондо спорт түріне қалай келдіңіз? Неліктен дәл осы спорт түрін таңдадыңыз? Қанша жасыңыздан бастадыңыз? Таеквондо спорт түріне біз өзіміз Шардара қаласында туып өскем, өзім Шардара қаласында. Туған күніме әкем подарить еткен сыйлық. Туған күніме әкем әкеп берген. Не алып келдің? Таеквондоға апарған, осы саған сыйлық. Маған таеквондоға қатысасың. Да, солай-солай. Қанша жасыңызда? 6 жасқа толдым. 6 жаста сол таеквондоға Шардара қаласында бірінші қатысқаным Жамбыл деген ағай. Сол жақта қатысып, енді осы өстік. 2016 жылы Азия чемпионатына апарды, Азия чемпионы болдық Жамбыл деген ағайымыз арқасында. И осы жаққа оқуға түстік. Осы Жамбыл бірінші ағайымның інілері сол осы кісілердің қолына келіп, осы жақта оқып, тренировкамызды жасап, жаттығуымызды жасап, ары қарай жарыстарға выступать етіп шығып жүрміз. Жалпы енді қазір Түркістан облысында, иә, Нұрболат мырза айтыңызшы, осы жаңағыдай Мақсат секілді жаңағыдай 6 жасынан бастап таеквондоға келіп жаңағыдай қызығушылар бар ма?
қызығушылар өте көп. Жалпы біздің тайквондо спорты Түркістан облысында өте жақсы деңгейде дамыған. Ата кетсек, Шардара ауданында, жаңа аталған Шардара ауданында, мысалы, басқа да аудандарда, Сарыағашта болсын, Жетісайда болсын, Леңгірде болсын, өте жақсы дамыған. Облысты қазір Шымкент пен облыс бөлінгеннен кейін де жалпы спортсмендердің деңгейі өте жақсы деңгейде. Бізге, мысалы, біз үшін спортшылар үшін облыс пен Шымкент қаласының бөлінгені бір жағынан жақсы болды, өйткені конкуренция өте көбейе бастады. Жаңағыда финансирование жағынан да көңіл өте көлеп бастады, ауқымы үлкейді. Біз үшін конкуренция ол спортта өте жақсы мотивация болып есептеледі. Сондықтан спортшылардың деңгейі жаман емес. Қазіргі таңда біздің федерацияның өзінде 3000-ға жуық спортсмен бар, бүкілін есептегенде қатысып жатқан. Әлемдік деңгейлерде жүрген біздің ұлттық құрамада жүрген Қазақстан Республикасының ұлттық құрамасында жүрген спортсмендеріміз бар. Мына Мақсат сияқты атап айтатын болсақ, Әбдікәдір Мұхаммед деген балдарымыз бар, Шалунов Никита, Қуандық Рамазан деген балдар бар. Олардың барлықтары ұлттық құрама сапында өнер көрсетіп жүрген балдар. Біз кеше ғана осы аптаның соңында жаңа Мақсат айтып өткен біз ашық турнирімізді өткіздік. Оған қасымыздағы көршілес мемлекеттер де келді. Қазақстанның бүкіл қалаларынан келген турнир де ауқымды өтті өте. 500-ге жуық спортсмендер қатысты. Бұл турнирдің бізге бергені атап айтқан жаңа аталып айтқан қараша айының 2-4 жұлдызында Семейде өтетін Қазақстан Республикасының чемпионаты болады. Соның алдындағы бізге балдар үшін тестілеу сынақ болып есептелді. Балдар өздерінің деңгейлерін көрсетті, жақсы дайындық үстінде Құдай қаласа Қазақстан Республикасының чемпионатында Түркістан облысының атын шығарады деп, балдар жақсы результат күтеді деп, көрсетеді деп үміттеміз. Қанша баланы алып барайын деп жатсыз өзіңіз? Жалпы бұл Қазақстан Республикасының чемпионаты бізде кезеңдерге бөлінген еді негізінде. Кадеттер арасында бөлек өткізілетін, юниорлар арасында бөлек өткізілетін, ересектер арасында бөлек өткізілетін еді. Қазір осы болайын деп жатқан чемпионат біріктірілген чемпионат болып есептеледі. Сондықтан жалпы саналмада бізде Түркістан облысының құрамасынан 50-ге жуық спортсмен барады. Бұл көп пе әлде аз ба? Баяғы деңгейге қарағанда өте көп, өйткені қызығушылық көп. Тайквондо спорты жақсы дамыған бізде. Жалпы осы спорт туралы кішігірім айтып кетейікші. Бұл спорт түрінің жалпы қазіргі таңда дамып жатқаны, енді қызығушылық бар деп жатсаң, соған қарағанда мәселен пайдасы бар шығар бұның, қандай да бір ерекшелігі өзге спорт түрлеріне қарағанда? Тайквондо спорт түрі негізі Солтүстік Кореядан шыққан. 1959 жылдары біздің генерал Чойхун Хи деген кісі осы тайквондо спорттарын алып келген. Қазіргі таңда Қазақстанда жалпы бүкіл әлемде танылған екі тайквондо спорт түрі бар. Екі түрі, оның біреуі олимпиадалық, жаңа ВТ деп айтады қазір. Екінші түрі осы біздің ИТФ. Негізі бастапқысы түрі осы ИТФ болып саналады. Барлығымыз сол бір жерден шыққанбыз, баяғы адамдар. Одан кейін жаңағы бір-екі дамуларды кезеңнен бастап, жаңағы финансирование байланысты екіге бөлініп, аналар олимпиадалықпен кетті, біз не олимпийскімен кеттік. Спорт түрі тайквондода өте Қазақстанда өте жақсы дамыған. Негізінде бапкерлер де бар, спортшылар да бар, қызығушылықтар бар. Басқа спорт түрлерінен айырмашылығы бұл жерде қол мен аяқтың жұмыс істеу барысы, жалпы динамикасы, адамның өзіне де беретін пайдасы өте көп, өйткені гимнастика жағынан жан жақты дамиды, қол аяқпен жұмыс істеуді, жалпы адамның денсаулығында өте пайдалы. И спортсмендерге келетін травматический жағынан ол өте төмен болып саналады. Особо травматический спорт емес. Жалпы енді жаңа Мақсат айтқаныңыз ғой, әкем сыйға тартты деп. Келгеннен кейін бірден ұнап кетті ме бұл спорт түрі? Иә, оның алдында біздің басқа да көрген ғой енді. Басқа кісілер. Мен қатысам деп жүргенмін, қатыстырмай кейін сол кезде апарғанда. Өзіңіз оған дейін қалап жүрдіңіз демек, иә? Қатысамын деп, иә? Жалпы енді қатарластарыңыз, өзіңізбен бірге келген достарыңыз бар ма осы спорт түрімен бірге қатысатын, немесе басқа спорт түрінде ме? Сол барлығымыз Шардарадан шыққанбыз. Негізі бұрын бірінші состав дейді ғой, Шардара болатын. Ең мықты қала осы оңтүстікте Шардара қаласы. Барлығы осы қазір бірге шығып жүрген, жарысқа бірге барып жүрген балдардың да өзі бәріміз кішкентайдан бері қатысамыз барлығы. Қазір Қазақстан Республикасының өзінің құрамасына кіретін балдар сол бізбен бірге дайындалып, әлі күнге дейін бірге келе жатқан балдармыз. Сол 10 жылдан көп, 10 жылдай қатысқан балдар қазір сол результат беріп жүрген балдар. Спортта ешқандай қиындық болмады ма? Спортта енді әртүрлі қиындық болады. Мысалы, бұрын финансирование деген сияқты, содан қиындық болады. Біздер енді көп салмақ тастаймыз. Мен өзім жеке, сол салмақ тастауға қиналасың.
тренировка барысы қиналы, ең барлығы, айта берсек, спортың өзі қиындық, төз, солай жетеді ғой, жететін адам. Жалпы енді алдағы мақсатыңыз қандай? Алдағы мақсатымыз енді бір мақсат қой, әлем чемпионы алу, әлем чемпионатына барамыз. Бір рет барғанбыз 2019 Болгария қаласында, юниор кезде 16-17 жаста. Өзіміздің кругымыздан шықтық, ары қарай болмады, кәрі спорт ұстатылдық, сонымен бір не қалдық. Осы 2021-де, 2021-де дебюттық Еуропа чемпионаты болды, ол жақта да бардық Еуропаға. Ол жақта аяқтың жарақатымен жалғастыра алмай, үшінші орын алып қалдық ары қарай, жалғастыра алмай. Жарақат демекші жаңа айтып жатырсыздар ғой, бұл аса қатты бір жарақат көп болмайды деп, бірақ бір осындай ең ауыр алған жарақатыңыз бар ма? Ең ауыр сол болды енді. Аяғым сартылып қалды, сөйтіп шыға алмай. Одан кейін ем-дом жұмыстарына? Иә, ем-дом жұмыстары. Қанша уақыт кетті? Ұзақ болды ма? Бір аптадай шығар. Бір аптадай. Бір апта спортпен айналыспадыңыз? Сол жақта жүрдік қой. Жаңағы айтылғандай бізде өте қызықты жағдай болды. Еуропа чемпионатында дебютті чемпионат болды. Қазақстан құрамасы бірінші рет шыққан болатын. Былтыр 21-ші жылы Грецияда болды. Бізді Еуропейский федерация бізді қабылдап, Қазақстанға рұқсат берді федерацияда Еуропа чемпионатына выступать етуге. Балдарымызды дайындап барған болатынбыз. Біздің Түркістан облысынан 3 спортсмен құраманың сабында барды. Жалпы бір күміс, 2 қола медальмен келдік. Олардың арасында жаңа мақсат та бар. Мақсаттың бізде групповой системамен өтеді. Бірінші сайыстар групповой системадан шыққандар ары қарай жартылай финал, финалға қарай жолдама алады. Жартылай финалда жаңа мақсаттың енді травмасы болып қалды. Соған байланысты аяғын ауыртып алды өзінің. Соған жартылай финалға шығып, содан соң финалға шығу керек еді, финалға шыға алмады. Сондықтан отказ беруге тура келді. Одан кейін бұл келіп, елге келіп, оралып, тексеріліп, жалпы жаңағыдай восстановительный тренировкаларын жасап, қазіргі балдар сапында, құдай қаласа жаңағы айтқандай, осы жылғы біздің өзіміздің планымыз Қазақстан Республикасының чемпионатында қатысып, жақсы результат көрсетсек, содан соң ең соңғы біздің осы жылғы сайыс болып есептелетін әлем кубогы бар, декабрьда болады, құдай қаласа. 90 айында сол Минск қаласындағы әлем кубогына барсақ па деп отырық. Жалпы одан соң 23 жылға алға қойылған өте мақсаттарымыз көп. Алдын ала шешілгенде Азия чемпионаттары бар, әлем чемпионаттары бар, жаңа айтылғанда Еуропа чемпионаттарына біздің қатысуымыз бар. Келесі жылы әлем чемпионат болады ғой, иә? Құдай қаласа келесі жылы әлем чемпионаттары бар. Құдай қаласа, ол әлем чемпионаттарына, Азия чемпионаттарына жалпы іріктеуден өткен спортсмендер, Қазақстанның құрамасындағы спортсмендер бара алады. Оған біздің бір спорттың бір жақсы жері, бізде мысалы бір рет іріктеуді өткен спортсмен ол Қазақстанның құрамасына кіргенімен келесі сайысқа қатысу үшін де ол іріктеуден өтуі қажет, обязательно. Ол жерде ұтқаннан сен Қазақстан сборныйында постоянно боласың деген әңгіме емес. Сондықтан мүмкіндік көп деп айтуға болады. Мүмкіндік жая баяғыдан келіп жатқан ескі опытный спортсмендерге де жаңадан мотивация, ол жаңадан келген балдарға да өте мүмкіндік көп. Сондықтан спортшылар өзінің бабында жүру керек постоянно. Іріктеу дегенім жалпы осы елде болатын сондай Қазақстанның ішкі жарысы, иә. Іріктеу сайысы болып есептеледі. Ол Қазақстан Республикасының чемпионаты бар, одан да бөлек іріктеу сайысы болып есептеледі. Қазақстан Республикасының чемпионатының результаты іріктеу сайысына ықпал жасағанмен, бірақ ол тікелей Қазақстанның чемпионы составпен жарысқа сол составпен барады деген әңгіме емес. Жалпы қаншадан барады сол Қазақстанның жаңа ұлттық құрама дедіңіз, иә? Ересектерді алып қарайтын болсақ, ересектерде қазіргі әлі әлем чемпионаттарына, Азия чемпионаттарына берілетін заявкаларда 2 номер, бірінші, екінші номер қатысады. Азия чемпионаттарына 3 номер қатысады, бірінші, екінші, үшінші номерлер. Бірақ Қазақстан Республикасының чемпионатының өтуіне байланысты бізде бірінші номер мен бесінші номердің арасында постоянно жүреді. Өйткені бірінші номерлер травма қалуы мүмкін, екіншісі травма қалуы сол үшін бір-бірін ауыстыру үшін постоянно 5 номер сборларға қатысады, поездкаларды жүру керек обязательно. 5 адам дайындаласың да? Обязательно, иә. Одан да басқа жаңағыдай жас кезең, жас ерекшеліктеріне байланысты юниорлар бар, оларда да 2 номер қатысады. И кадеттер бар. Кадеттерді бізде Азияға ғана қатыса алады, әлем чемпионаттарына юниордан бастап қатысады.
Европаға қатысалады. Оларда да сол 3 номер қатысалады. Жалпы өзіңіз дәл қазір уақытта қанша баланды жаңалай жаттықтырып жатырсыз осы спорт түрінен? Түркістан облысының аға жаттықтырушы болған соң, менде қазір облыстан жан-жақтан келген спортсмендерге жауапкершілігім артты. Жалпы спортсмендерге барлықтарына қарау керек. Оны жас ерекшеліктеріне бөлмей, барлықтарына, юниорларға, кадеттерге, ересектерге де солармен жұмыс істеу керек. Жеке өзімнің тәрбиелеп отқан, жеке өзімнің былайша айтқанда клубпен тәрбиелеп отқан 100-ге жуық балаларым бар. 100-ге жуық. Иә, бұдан басқа жаңа бұл біздің ересек спортсмендердің өздері де қазіргі кезде ақырындап тренер болып жұмыс атқарып жатыр, осы спортты дамумен айналысып жатыр. Қолымыздан келгенше қолдау көрсетіп, осы балдарға ақылымызды айтып, жалпы дайындап жатырмыз. 100 спортшы қиын емес пе? Жоқ, қиын емес. Олардың жас ерекшеліктеріне қарай бөлінген, группаларға бөлінген, әрқайсысының өздерінің. Бұл спорт жалпы өте қызықты ғой біз үшін. Өте сайыс көп, бізде постоянно поездкадамыз, жан жақта жүреміз, ана жаққа барамыз, мына жаққа барамыз. Жалпы сол үшін біз үшін ол постоянно движениеде болған қызық. Балдарды тәрбиелегені, балдардың қалай өзгергендері, жалпы өздерінің характерларын қалай өзгерткендері, қазіргі жан жақта болып жатқан жағдайларға қарасаң, балдарды ересек әсіресе ер балдарды тәрбиелеу, оларға ұлттық сапа беру жалпы өте маңызды негізінде. Олардың қай жақтан шыққандарын ұмыттырмау, жалпы тарихты ұмыттырмау. Бізде қазақта жалпы батыл халық қой негізі, жүрегі жатқан. Сол үшін оларды тәрбиелеп дұрыс жолмен мына жан жақтағы неше түрлі еліктеулер бар, мысалы нашақорлық бар, бұзақылықтар бар, солардан алдын алу жұмыстары өте маңызды жұмыс. Негізі тренерлердің жұмысы өте маңызды жұмыс, өйткені олар тікелей баланың ары қарай қалыптасуына ықпал етеді. Жауапкершілік. Енді қазіргі таңда жалпы айтып жатсыз ғой, ер баланы тәрбиелеу жаңағыдай қиындау деп, иә? Мәселен, енді қазір мынау әлеуметтік желі, телефон деген, интернет деген бар, иә? Енді басым бөлігі қазір осы кішкентай балалардың, көріп жатамыз, жаңағы бесіктегі балаға дейін телефон, ұялы телефонмен шұғылданады, иә? Сол үшін жаңағы қазіргі айтып жатыр, баланың жаңағыдай бос уақытын қалдырмау керек деп, яғни осындай спорт түрлеріне, үйірмелерге алып бару керек деп, иә? Спортпен айналысатын мақсат телефонмен қаншалықты уақытын өткізеді? Біздер енді тренировкадан тыс, бізде енді жұмыс қой, біздер былай не ала бермейміз. Біз өзімізде тренировка жұмыс жасаймыз, азында тұрамыз, жұмысқа, жұмыс бітеді, тренировкамызға кіреміз. Кешке босаймыз, кешке айтатын нәрселеріміз. Біз особо ата-аналармен көп, ата-аналармен сөйлесеміз, телефон шықпағанда да жазады, жауап қайтарамыз, не сұрақтар, жауап беріп. А былайша өзіміз бір күніне 2 сағат шығар, 2 сағаттай. Ал мынау балаларын жаңағы енді жаттықтырушы болып жұмыс жасап жатырмын деп жатсыз ғой, иә? Балаларын осы жаңағыдай үйірмеге алып келетін ата аналар, өздері алып келетін ата аналар көп пе? Әлде балалар өзінің қызығушылығымен көп келе ма? Бірінші ата аналар, ондайлар ата аналар бар, енді балаға байланысты ғой. Енді жіберсе өзі кете беретін бала өзі енді жақсы, бірақ ата аналар келеді, балаларын ұстап. Жоқ, жалпы ең алғашқы келген кезінде осылай баламды жаңағыдай үйірмеге, осындай спортқа қатыстырғым келеді деп ата ана өзі алып келе ме, әлде бала? Қазір балалар өзі біліп келіп отқан бала аз ау. Ата аналар алып келеді, бірінші жылап бір былай былай, кейін жақсы өздері келіп қалай үйретіп аласыздар? Балаларға қосылып өздері сол орта ғой, енді ортаға кіріп өзіне қызығушылық болып, аяқ қолы көтеріп теуіп растяжка істеп сәл сәл, и өздері дальше келе береді ғой қызыққаннан кейін. Жалпы қазіргі таңда осы мемлекет тарапынан осы спортқа бөлінетін қолдау дамып жатыр ма? Иә, біз өзіміз спортшы ретінде де, тренер ретінде де, иә. Қолдау беріледі ме? Қолдау беріледі, иә. Жарысқа мемлекеттен, федерациядан тренер болып жұмыс жасасақ, иә, барлығына қолдау бар. Өте керемет, енді бүгін сіздерге алғысымызды білдіреміз. Бағдарламаға келіп осылай сұхбат бергендеріңіз үшін. Бізге берген уақытта өз мәресіне жетіп қалды. Достар, көрерменге айтар тілектеріңіз болса, мынау шымкенттіктерге, түркістандықтарға айтар ыстық ықыластарыңыз болса, мархабат. Шарбы, жалпы көрермендерге айтатынымыз, дендеріңіз сау болсын, спортпен айналысыңыздар, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бізде қай кезде болмаса да спортшыларымызға қолдау көрсетіңіздер, өйткені спортшыларымыз біздің еліміздің мәртебесін көрсетіп жүрген, еліміздің бет келбетін көрсетіп жүрген, өте ауқымды жұмыс жасап жатқан адамдардың бірлігі. Қандай да болмаса, олар жеңісте болса да, жеңілісте де болса да қолдауларыңызды көрсетіңіздер, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Мақсат. Спортпен шұғылданыңыздар, иә, ден сау ұрпақ ұлт болашағы дейді ғой. Спортпен шұғылданып
балдарын спортқа беріңіздер, жасты тәрбиелеп, бос уақытта бос өткізбей, қолдаңыздар. Енді сіздерге де алғысымызды білдіреміз, осындай салауатты өмір салтын насихаттап, осындай спортпен жаңағы айналысыңыздар деп халыққа насихаттап отқандарың үшін ерекше алғысымызды білдіреміз. Алдағы уақытта мына өзіңіз айтып жатсыз ғой, Қазақстан Республикасының чемпионаты, әлем чемпионатында жүлделі орын алып, мына көк байрағымызды әлемнің жаңағыдай тұғырынан көрсетіп, келесі бағдарламаларда әлем чемпионы деп шақырайық сіздерді. Сәттілік тілейміз.